ұстаздан ілім алудың орнына оны ұрып жазыға ілініп отыр. После удара студента преподаватель долгое время находился в коме. Ассаламу алейкум, эфирде 7 News, студияда Нуриддин Бидосов. И я, Сандугаш Султан. Здравствуйте, мы расскажем и покажем обо всем, что произошло сегодня в стране и в мире. Дегенмен оқушының қорғаушылары барын салуда, анық қанығын әріптесім айтады. Рахмет, Нуриддин. Адвокат осужденного в Кокшетау студента просит смягчить наказание. На сколько лет приговорили Артема Валерина, ударившего преподавателя, расскажем через полчаса. Обязательно дождитесь, все самое интересное впереди. А сейчас слово моему коллеге. Рахмет. Қазір әдеттегідей аңдатпа, бүгінгі күннің ақпарлары мыналар. Алматыдағы студенттердің жаппай жұдырықтасуына қатысты қылмыстық іс қозғалды. Ғаламторды шулатқан төбелес полицейлердің назарынан тыс қалмапты. Оралда пара алды деп айыпталған полицейлердің туыстары соттан жазаны ауыстыруды сұрайды. Үлкен шенеуніктегі адамдарға тап осы біздер менің жолдасымның үстінен қозғалған іс бойынша 311 бап бойынша қозғалған ол кісілерге де атын атап түсін түстеп жатпай ақ қойын. Оларды да бас бостандықтарынан айырды, бірақ оларға жазалау түрін 30 еселенген, біреуіне 60 еселенген жаңағы штраф түрінде берді. Сіз мініп жүрген қоғамдық көліктегі жүргізушінің ішімдік не есірткіге мас емес екеніне кім кепілдік бере алады? Қарағандыда небәрі 3 күннің ішінде 33 жүргізуші мас күйінде ұсталды. Өз кумирін аса құрметтеген шымкенттік жүргізуші темір тұлпарынан айырылып отыр. Алматыдағы студенттер арасында болған жаппай төбелеске қатысты қылмыстық іс қозғалды. Бейне бақылау камерасына түсіп қалған бұл таспада он шақты жігіттің жаға жыртысып, қан жоса төбелесіп жатқаны анық байқалады. Әлеуметтік желі қолданушылары топтасып төбелескендердің Рузидинов атындағы стоматология колледжі мен Алматы гуманитарлық техникалық университетінің студенттері екенін айтуда. Бір-бірін аяусыз соғып, ғаламторды шулатқан төбелес тәртіп сақшыларының да назарынан тыс қалмапты. Полицейлер бүгін бұзақылардың үшеуін қамауға алған жеткізді. Олардан жауап алынып, кикілжіңнің неден басталғаны анықталуда. Қазіргі таңда ол үш азаматтың барлығы өз кінәларын толығымен мойындап жатыр. Басқа да қатысушылардың аты жөндері тұлғалары белгілі, олар сатылап, қазір олар да қамауға алынатын болады. Дегенмен төбелеске қатысқандардың ешқайсысы дер кезінде тәртіп сақшыларына немесе медициналық қызметке жүгінбепті. Сондықтан сақшылар студенттердің нақты қай оқу орында оқитындарын енді анықтайтын болады. Себебі аты аталған білім ошағының басшылары бұл төбелеске қатысымыз жоқ деп мәлімдеуде. Сіз өзіңіз видеоны көрдіңіз ба? Көрдім. Ішінде сіздердің студенттеріңіз бар ма? Жоқ. Оның бәрін бізде жаңағы комитетіміз бар. Жастар саясаты бойынша олар барлық студенттерді аралап, бәрін тексеріп көрді. Ешқандай біздің студенттер жоқ ол кезде. Төбелескен студенттердің арасында жарақат алғандары жоқ, бірақ осы бұзақылық әрекетке тікелей қатысы бар кінәлілер анықталса, 5 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылуы мүмкін. Оралда пара алды деп айыпталған полицейлер соттан әділдік көрмедік деп шағымдануда. Өткен жылдың қараша айында сотталған бұрынғы тәртіп сақшылары биылдан бастап күшіне енген жаңа қылмыстық кодекстен үміт күтіп отыр. Жаңа ереже бойынша осындай баппен айыпталғандар үлкен көлемде айыппұл төлеп бостандыққа шыға алады. Алайда апелляцияға берілген шағымды сот қанағаттандырмай 25 000 теңге пара алған үшін әрқайсына 7 жылдан берілген жазаны өзгеріссіз қалдырды. Толығырақ тілші репортажында. Тергеу материалдары бойынша Жігер Көшкінбаев пен Кербез Қошай ішімдік ішіп рөлге отырған көлік жүргізушісін тоқтатқан. Олар оңай олжаға кенелу үшін заңға көз жұмып әлгі жігіттен 200 000 теңге сұрапты. Ақырында тараптар 50 000 теңгеге келіскен. Сөйтіп келесі күні екі полиция жүргізушінің үйіне барып 50 000 теңгені алып кеткен. Бірер күннен соң пара алғандарды қаржы полициясы ұстайды. Сондықтан мен бүгінгі таңдағы
мен туғандырып отыратын мәселе, заң бойынша барлық адамдар бірдей, тең дәрежеде деп көрсетілген біздің Қазақстан Республикасының конституциясында. Соған байланысты неге Көшкенбаев пен Қошайға жаңағы штраф түріндегі 70 еселенген пайыздық штраф түріндегі санкциялауды бермегендігі толғандырып отыр. Көшкінбаевтың әйелі Гүлнұр қайта берілген шағымды соттың қанағаттандырмағанына наразы. Айтуынша өзі де Қошайдың жанұясы да заңмен бекітілген параның 30 еселенген көлемін айыппұл ретінде төлеуге әзір. Туыстары жабылып, қажетті соманы жинап та қойыпты. Еліміздегі барлық телеарналардан біздердің көргеніміз жаңағыдай үлкен шенеуніктегі адамдарға тап осы біздер менің жолдасымның үстінен қозғалған іс бойынша 311 бап бойынша қозғалған ол кісілерге де атын атап түсін түстеп жатпай ақ қойын, барлығыңыз білесіздер. 311 бап бойынша іс қозғалып, часть 5-ші бөлімі бойынша оларды да бас бостандықтарынан айырды, бірақ оларға жазалау түрін 30 еселенген, біреуіне 60 еселенген жаңағы штраф түрінде берді. Бірақ судья Бек Аметов төрағалық еткен кассациялық соттың алқасы шешімді өзгеріссіз қалдырды. Кассациялық шағымдар қанағаттандырусыз қалдыруда. Осымен сот мәжілісі жабық деп жарияланды. Постановлением кассационной инстанции. Кассациялық алқаның шешімімен біз келіспейміз, өйткені қылмыстық кодекстің 366 бабы 3-ші бөлімінде көрсетілгендей баламалы жаза ретінде айыппұлды қолдануға болады. Қорғаушының айтуынша істің мән-жайы полицейлерді бостандыққа жіберіп айыппұлмен ғана шектелуге мүмкіндік береді. Енді олар жоғарғы сотқа шағымданбақшы. Ақсәуле Әлжан, 7-ші арна. Қылмыстық кодекстің жаңадан енгізілген 55-ші бабы алғаш рет табиғи монополияларды реттеу агенттігінің бұрынғы төрағасы Мұрат Оспановқа қолданылған болатын. Соған сәйкес 300 мың доллар көлемінде пара алды деп айыпталған экс-шенеунікке 1 миллиард теңгеден астам айыппұл салынып, сот залынан босатылды. Заң бойынша ол осыншама көлемдегі қаржыны бір айдың ішінде мемлекетке төлеуге міндеттелген болатын. Осындай үкім 3-ші наурызда күшіне енген еді. Енді қалалық соттың судьялары Мұрат Оспановтың әлі 15 күн уақыты бар деп отыр. Қарағандыда небәрі 3 күннің ішінде 33 көлік жүргізушісі мас күйінде ұсталды. Сорақсы сол, осы аймақта тек наурыз айының өзінде қоғамдық көліктің қатысымен болған жол көлік апаты салдарынан 7 адам бақилық болған. Ащы суға құмартып өз өмірін ойламағандар жайлы осы өңірдегі тілшіміз толығырақ айтып берсін. Жұмыс істеп жүргенде осы адамдардың барлығы саған сеніп, сенің автобусыңа мінеді. Сондықтан олардың барлық өмірі сенде. Қоғамдық көлік жүргізушісі Мұңсыз Тілегенова жұмысқа шығарда қауіпсіздік мәселесін алғаш қорынға қояды. Алайда Қарағанды қаласындағы басқа жүргізушілердің бәрі міндетіне осыншалықты тиянақты қарамайтын болып шықты. Мәселен, соңғы 3 күнде қоғамдық көлік жүргізушілері 231 жол ережесін бұзған. Оның ішінде қарсы бетке өту, жаяу жүргіншіні өткізбеу, жылдамдықты шамадан тыс асыру, апаттық жағдай тудыру сынды құқық бұзушылықтардың әйтеуір шегі жоқ. Бұл шараның негізгі мақсаты соңғы кезде қоғамдық көліктердің және жолаушылар тасымалдаушы көліктердің қатысуымен болған жол көлік оқиғаларының жиілеп кетуіне байланысты жолаушы тасымалдаушы және қоғамдық көліктің жүргізушілерінің тарапынан жол қозғалыс ережелерін бұзудың алдын алу. Ол аздай 3 күнде 33 көлік жүргізушісінің ащы суды сіміріп алып рульге отырған анықталыпты. Ал қоғамдық көлік жүргізушілерінің жүгенсіздігіне қатысты мамандар мынандай кеңес беріп отыр. Если потребителю предоставляются услуги перевозки небезопасные, негізі автопарк иелері жолаушыларды алып жүру арқылы оларға қауіпсіз қозғалыс қамтамасыз ететін анық. Ал жүргізуші бұл кезде жол ережесін бұзып, не сол сәтте оны жол патрульдік полициясы тоқтатып, оның қанында алкоголь бар екенін анықтаса, қауіпсіздік сақталмағандықтан жолаушылар аталмыш автопарк қожайынын сотқа беруге құқылы. Десе де Қарағандыда әлі күнге дейін жолаушының